Маралды – горный поселок, почти оторван от цивилизации. Связь ограничена, интернета нет, дороги только из гравия. Зато природа волшебная. Но золотоискатели убивают ее, уверены жители. Река Маралиха обмелела. Численность ценных видов рыб тайменя, линка хариуса сократилась. От пыли КАМАЗов, перевозящих золотосодержащую руду, задыхаются и болеют люди. Поэтому, узнав о том, что одна из компаний решила строить здесь золотодобывающее предприятие, жители подняли шум. До строительства они раскопали 10 гектаров земли. После строительства будут копать сотни гектаров. Тогда чем мы будем кормить наш скот и дышать? Что будет с новым поколением? Сейчас в селе у каждого второго рак. Люди умирают. Как мы можем смотреть, как гибнет молодежь? Оставьте нашу землю в покое. Фабрику строить. Это уран. И это отравляет людей, местных жителей. Общественные слушания по разрешению на разведку золота в июле подписали всего 5 из 500 сельчан. В компании ГРК «Маралиха» утверждают, что при таком составе слушания прошли из-за карантинных мер и обещают, что жизнь с появлением завода в Маралды только улучшится. Маралдинцы не верят этой компании. Они говорят, что уже столкнулись с последствиями их работы. И с высоты птичьего полета видно, что горный массив изрыт карьерами. Рекультивировать, то есть закопать ямы, не успели из-за пандемии, уверяют золотоискатели. А ведь когда-то здесь выращивали зерновые и масличные культуры, были пастбища. Местные жители утверждают, что несколько лет назад здесь пробегал ручей. А год назад то же самое предприятие «Маралиха Голд» начали свои разработки. Сейчас это место давным-давно уже должно было быть рекультивировано. Однако на данный момент до сих пор этого не произошло. За спиной у меня мы видим брошенное промышленное оборудование. Индира Какимова, Информбюро. В Восточно-Казахстанской области не утихают споры вокруг золотодобытчиков. Жители порядка 10 населенных пунктов Курчумского района категорически против строительства золотодобывающего комбината в поселке Маралды. Искатели уже перекопали немалую территорию, что привело к сокращению пастбищ и посевных площадей, возмущаются жители. В итоге пасти скот вынуждены возле котлована. Сельчане обеспокоены тем, что строительство комбината может поставить под угрозу протекающую реку Курчум. Вдоль нее расположено около 10 населенных пунктов. Местные жители также сомневаются в достоверности разрешительных документов на стройку. Чтобы прояснить ситуацию, в селе Маралды прошли общественные слушания с участием председателя Комитета экологического регулирования и контроля Министерства экологии. Во время 4-часового собрания жители выступили с требованием прекратить стройку. Решение о судьбе предприятия объявят через месяц. Соответственно, его строительство на этот срок приостановили. Алтын қазғандардың дау-дамайы көбейді. Күршімдегі 10-ға жуық елді мекеннің тұрғындары Маралды ауылында кен өндіретін фабриканың салынуына қарсы. Олардың айтуынша, кен іздегендер заңды белден басып табиғатқа залал келтірген. Соның кесірінен жайылым да шабындық жерде тарылған. Ал осы өңірде бірнеше жылдан бері алтын шайып жүрген компания өкілдері құжатымызда мін жоқ, заңды жұмыс істеп жатырмыз дейді. Мәселенің мән жайын тілшіміз Азамат Қасымнан білейік. Ауыл тұрғындарының фабрика құрылысына қарсы болатындай жөні де бар. Өйткені қазірдің өзінде 100 гектарға жуық аумақтың дәл осылай ойран топыр шыққан. Ал егер фабрика салынса, жағдай бұдан да сорақы болуы мүмкін дейді маралдықтар. Маралды ауылы маңының қалай болса солай қазылып, жайылымның тарылғанын тау басына көтерілгенде көрдік. Елді мекеннің сиырлары алтын қазғандардың қопарып тастаған жерінде жүр. Кен іздегендер ауыл төңірегіне келгелі, малдың жайылымы ғана емес, елдің тынысы да тарылған. Өзендегі балық саны да азайған. Мына жер алтын қазатын жер емес қой, халқым. Мына жер туризмді дамытатын жер. Біздің елімізде, жерімізде мына өзенде таза балық өседі. Қызыл кітаптағы таймень, хариус. Маралды тұрғындарды санайдан бері сарсаңға салған сауалға бұл күні жауап берілмеді. Нақты шешім бір айдан кейін айтылатын болды. Алтын қазып жатқан компанияның жұмысын тоқтатуды талап еткен Шығыс Қазақстан облысының бір топ азаматы экология министрін іздеп елордаға келді. Мәжіліс депутаттары болса, өзенге жақын жерден қазба жұмыстарын жүргізуге тыйым салатын заң керек деп отыр. Аудан халқының үнін экология министріне жеткізу үшін елордаға арнайы келіпті. Көпшіліктің айтуынша, Маралды ауылынан 500 метр жерде алтын қазу жұмыстары басталған. Бар жоғы 2 күнде ауылды шаң басып демала алмай қалдық дейді. Сөздерінше, қазып алған алтынды цианид химикатымен топырақтан тазартады екен. Қазір компания жұмысын уақытша тоқтатқан. Өзеннен алып су іше беруге болады. Осыны білдіргөй тұр.
Бүгін мәжіліс қабырғасында өткен парламенттік тыңдауда Қазақстанның су саласын дамыту перспективалары қаралды. Алайда Маралды ауылының жағдайда сол кәсіпорынды болмаса адамдарды тексереміз. тұншығып отырған Маралды ауылының халқымен 22 маусымда су ресурстары комитеті арнайы барып кездесетін болды. Единогласно практически население выразило несогласие со строительством фабрики. Мы это своими глазами увидели. Проект находится на экологической экспертизе. И, соответственно, мы обязательно должны взять протокол общественных слушаний. И все там вопросы, которые были сняты, заданы, мы должны взять во внимание и принять решение.